Хабар агенттігі ұсынады. Қазақстан Республикасы байланыс және ақпарат министрлігінің тапсырысымен. Астана телефильм. Әлия Уалжанованың «Менің туысым» кітабының желісімен. Бас автор Лейла Ахинжанова. Қойушы режиссерлер Айбек Дайырбеков, Абай Көлбаев, Айгүл Ажейсова. Қойушы операторлар Евгений Крахмаленко, Самат Шарыков. Композиторлар Мырзалы Жиебаев, Игорь Маркс. Басты рөлдерде Аша Матай, Саягүл Оразғалиева, Дарья Александрова, Әсел Садуақасова. Рөлдерде Арыстан Мырзагереев, Бағлан Сейбаев, Жәнібек Ақылбеков, Давид, Айнұр Ниязова, Рану Омарова, Яна Бабрыка, Әсел Қалиева, Қадыржан Қуанышбаев, Дана Жинақбаева, Елжас Рахымбеков, Сәбит Мұстафа, Гүлнара Кенжеболатова, Юлия Жигулева, Дәурен Ақшабаев, Ислам Мидаев, Самат Андреев, Тамара Қосыбаева, Қымбат Тілеуова, Роман Альманский, Оразхан Керебаев және Меруерт Өтекешова. Жаным, екінші маусым. Мұстафа түнді клубта шолпанмен өткізеді, ал таңертең Аида оның жүрген жерін қалыңдығы Раушанға көрсетеді. Бірақ Мұстафаны қалыңдығымен жанжалдастыру талабы орындалмай қалады. Бауыржан Меруертке салтанатты өз үйінен босат деп жалынады. Бірақ аяғы ауыр хатшы қыз Ертілесовтердің отбасынан өзі кеткісі жоғы анықталады. Альбина шолпанның үлкен фотосуретін көреді. Қарагөз дәмханасындағылардың бәрі Мұстафаның қалыңдығы сол деп ойлайды. Ал Жандос тіпті оның портретін жазбақ болады. Конкурсқа қатысу құқығынан және пайдалы тапсырыстан айрылған Жандос пен Настя Қарагөз дәмханасында дизайнерлік тәжірибемен айналысады. Ал көңілі өрепкіген қарлығаш Айсұлуға оның есікте жаңа көршісі о дүниеден оралған Мика Манапова екенін сендіруге тырысады. Қырық жетінші серия. Сәлематсіз ба, Фарида пай? Ой, сәлемет бісің, Айсұлу айналайын. Ту, осы баспалдақтардай. Ал өзің мұнда не ғып тұрсың? А, мен шаңа көршімен танысайын шай ішейін дегім. Үйінде ешкім жоқ. Солай ма? Бәлкім шайды менімен бірге ішерсің. Фарида пай, шыны қыласым мен. Рахмет. Жақсы. Түрлет. Жүр. Қандай әдемі, қарасаң көзін тояды. Осыны кеше Настя мен Жандос істеді. Не бәрі 10 минуттың ішінде. Айтпақшы, Натали, не байқағанымды білемісің? Не? Кеше Мұхтар мейман ханаға қонбады. Рас па? Қызық. Меніңше сол Айсұлумен татуласып, өз үйінде түнеген сияқты. Ай, қайдам. Мен Айсұлумен сөйлескем. Ол онда болған жоқ. Сонда қайда болған? Енді қайда деріңіз бар ма? Айтпақшы, кеше Меруерт Ертілесова күйеуінің әлдебір отырысы бар деп еді. Нақты білмедім. Әлдебір түстік ішілді ме екен. Сол мереке созылып кеткен шығар. Жарайды, сыртынан тон пішпей-ақ қояйық. Отырысы деймісің? Ол дегенің ішімдік қой. Мұхтар тағы ішіп қоймай ма екен? Ой, жүрегім қағып кеткен қарашы. Онда ештеңе болмаған шығар дейік. Мүмкін достарында жүр ме екен?
Меруерт, мен неге оятпадың, ұйықтап қалыппын ғой. Мен бе? Ал өзің қай уақытта қандай жағдаймен келгенің есінде ме? Сосын біраз тынықсын дегем. Салтанат қайда? Ол дүкенге кеткен, сосын химиялық тазартуға кіріп шығады. Жалғыз ба? Күндердің күнінде бізден қашып кетпей ме? Байқа. Қашпайды, оны ақмақ деймісің. Жағалауда оған жаман боп жүр мекен. Ого, тұңда қандай мақалаға жолыққанды. Бір әйел біреудің отбасында сұрағат ана ретінде тұрыпты. Ұзамай әйелі өлген соң, күйеуі әлгі сұрағат анаға үйлене салған. Ал керек болса? Ой, мұнауың тәуір көп емес. Тағы әйнатшы басым сынып барады. Бұған не дейсің? Егер құдай сақтасын, мен бірдеңеге ұшырап, салтанат сол кезде босанып қалса, сонда не істер едің? Қайдағын айтпаш енді құдай үшін, а? Интернеттен жоқтан өзгені көресің де. Бұл не кен қыздар десеңші? Пәтерге тұрып үлгірмей жатып, бастары ауған жақтарына кетіп қалды. Иә, салтанат кетті. Настя да мейманханаға ауысты. Иә. Мұнда тек Раушан қалды және әлгі жаңа қыз. Сол қыз маған ұнамайды. Пәтершіні алғаш рет ұнатпай жүрім. Мен соны бір ретті көрмеппін. Бүгін танысам ғой деп ойлап ем. Айсылу жаным, ал өзің қалайсың? Иә, шүкір. Не шүкір? Мұнда шүкір дейтін не бар, а? Мұхтар мен араңдағы ырың-жырың таусылды ма? Татуласу ойларыңда бар ма, жоқ па? Ойбай, Мұхтар, сен тағы не істеп жүрсің мұнда? Раушан, саған той көлігін алуға қашан барамыз? Маған көліктің керек жоқ, Мұстафа. Шын тұрмысқа шығалы жүрген жоқпын ғой. Бізде тек келісім ғана. Бұл спектаклдің қажетіне. Сонда сен арамызда болғанның бәрін спектакль деп ойлаймысың? Енді қалай. Менің ұлым мен түйткілім бар. Ал сенің әкеңнің халі нашар. Ол тек тойды ғана күтіп, өмір сүріп жүр. Ал біз бір-бірімізге ешқандай міндетті емеспіз. Бөтен адамдармыз. Бөтен адамдар. Өте жақсы. Осының бәрі кешегі сенің көршіңмен биден шығып отыр дейм. Білемсің, мен ылғи да бұл тіптен сен ойлағандай емес деген сөзден тосылып қалушым, бірақ бұл ретте шынында да солай. Бұл тіптен сен ойлағандай емес. Мен ештеңе ойлаған жоқпын. Бірдеңе ойлайтында сонша кім едім. Мен сені жай киноға шақырдым. Сен қолым тимейді дедің де, менің көршіммен клубқа кеттің. Солай ма? Құлақ сал, ол қыз айықпас дертке ұшыраған. Өзі бұрын биші болыпты. Бірақ енді еш уақытта билей алмайтынын біліп, соңғы бейін бөлісі үшін клубқа апаруымды өтініп еді. Түсінсең шенді. Раушан, мен сенен өтінем. Мен түсінем. Болғаны осы ғана. Сені мен киноға барғаннан көрі, бидің ол үшін қаншалықты маңызы барын түсіндім. Иә, оны мен биледім. Бәлкім сәл артықтау кеткен шығармын. Бірақ қырындаудың жеңіл ишаратын есептемегенде, арамызда ештеңеде болған жоқ. Мен сондаймын. Жұрттың бәріне қырындаймын. Раушан тіпті Фарида апайға да. Раушан, кешіремісің мені? Білемісің. Аяқ астынан сені кешірдім. Шын айтам. Тіпті өзімді күткен жоқ едім. Сен ақылдысың, Раушан. Рас айтам. Міне осылай. Бір-бірімізге кешірімді болсақ, бірге тұру да анағұрлым оңай болады. Жоқ, қараш бұғана. Сен осында тіркеулі ме едің, а?
Жалпы? Пәтерде? Ешкім жоқта? Мұнда не істеп жүрсің өзің, а? Менен бөлме жалдап бедім? Саған бөлме бердім бе? Бердім бе дейм? Е, мен кеше отырыс болған. Айтпақшы, мені жұмысқа қайтадан алды ғой, сондықтан құтықтап қой, айыз. Ал кеше мұнда қателесіп кіріп кетіппін. Қателесіп. Енді қыздар мені кеше түнеуге қалдырған, енді біз достар емес, біз бе онда тұрған не бар? Тағы да ішіп жүрмісің, Мұхтар? Е, бірақ анда-санда мені жұмыс қалды, сосын кішкене... Мұхтар, мұны Айсұлу білмей-ақ қойсын деп ем. Бірақ айтуға тура келер сірә. Мен сені мұнда бірінші рет емес. Екінші мәрте жолықтырып тұрмын. Жәжеттер енді, Фарида апай, қойыңыз енді. Саған ешқандай Фарида апай емеспін, а? А? Жоқ, мұнда не бітіріп жүрсің, а? Неге тағы Шолпанның бөлмесіне шығып келесің? Настяның бөлмесіне неге ұйықтамайсың? Сол бос тұр емес пе? Өйткені Настяның бөлмесі Шолпанға сірә ыңғайлы ғой дейм, ал мені сонда жатқызды. Түсінбейтін несі бар енді? Жарайды, Фарида апай, мен кетейін. Айс, тоқташ енді, бәрі тіпті де сен ойлағандай емес. Сөйлесек жа, тоқташ. Ай, Мұхтар, Мұхтар. Өз әйелінің танауының астында сен онымен ажырасқанда жоқсың ғой, а? Сендер ар-ұят деген жоқ. Түх, көргім келмейді сені. Мері, өлтірсеңді айтарым, Мұстафаның Раушанға үйленем дегенде бір шекілік бар. Жоқ, білмей. Неге олай дейсің? Онда төрелігін өзің айтшы. Мұстафа түні бойы түнгі клубта басқа қызмен болады. Алана Раушан тіпті селт еткенде жоқ. Жүр, Мұстафа дедді, кете барды. Аланау бұйдалы тайлақтай кете барды. Мүмкін жұрттың көзінше жанжал шығарғысы келмеген болар. Ал сосын есік алдына шығарып алып, сазайын бергенде. Жоқ, оған ұқсамайды. Не жігіттің не істеп қайда жүргенінің оған бәрібір? Не бұл? Мен түсінбейтін әлдебір ойын. Бәлкім оған сенетін шығар. Не айтып отырғаныңды түсінемісің? Сен ертемен бильярд клубына келесің. Жігітің диванда жатады, алқасында әлдебір қыз секіріп жүреді. Оған сенетін шығар дейсің, сөзінің түрін. Одан да қыз не болып жатқан мүлде түсінбейтін барып тұрған нақұрыс дейсің бір сәрі. Жоқ, Раушан байсалды, жақсы қыз. Ол ешқандай да нақұрыс емес. Шын айтам. Ал жалпы, мен оның ұлы Мұстафаның баласы дегенге тіпті де сенбейм. Сезем, өтірік онысы. Тек өзім сол баланы бір рет көрсем ой. Ол осындағы көзі емханасында жатыр емес пе? Солай ма? Өзін барып көрейікші? Мейра, барайықшы. Баланы көрсет, мен ол Мұстафаның кіма жоқ па бірден айтып берем. Ақыры келдің бе? Мұнда не болып жатыр Шолпан, а? Неге мұнда ылғида көршінің күйеуі Мұхтар Абенов түнейді? Бұл не өзі, а? Ой, басым ауырып тұрғаны, әлде ауа райы өзгеріп бара жатыр ма? Сенен сұрап тұрмын, саңыраумысың немене? Неге әлгі Мұхтарды екінші рет кезіктіріп тұрмын осында? Замай Раушан бұл жерден кетеді ғой, е? Сосын бұл пәтерге ешкім келмесінші. Жалғыз тұрам. Бәрінің ақысын өзім төлеймін. Сондықтан қазір келесі айдың ақшасын беріп қояйын. Сонда қалай? Менің шағын отбасым жан жаққа ұшып кеткені ме? Алдымен Салтанат. Сосын Настюша. Ал енді кеп Раушан. Жандарым менің. Кетсе кетер онда не тұр? Не боп қапты? Оған сонша неге қиналасыз?
Салтанат, сәлем. А, Фарид, сәлем. Салта, сен тым асығыс емессің бе? Онша емес? Сенімен шоғыл сөйлесуім керек еді. Тіпті сені іздеп те жүрдім. Жай барахат келе жатып, өзіңмен шырасып қалсам, мені іздедім дейсің. Қызық екен. Өте қызық. Онда жүр кофе шейк. Осында екінші қабаттан. Кофе? Мейлі шейк. Не боп қалды? Саған бәрін айтып берем. Жарайды. Кеттік. Түсінесің ғой. Жақын адамдарыңнан айырылу өте қиын ғой. Оларға үйреніп, бауыр басып кетесің. Ал сосын олар кетіп қалса, тағы жалғыз сұрайсың. Әрине, бұл табиғи нәрсе. Жиырма жыл бұрын бір пәтерші қызым болып еді. Аты Нұрия. Әйелі бар, жігітті ұнатып, содан жүкті боп қалды. Сосын толғақтан қайтыс болды. Е, адамдардың тағдыры арқалай ғой. Жігіті әлгі баланы алып кетті. Жұмысы шетелде болды ғой деймін. Бары осы. Ал мен ұлғида сол баланы ойлай берем. Қазір қайда екен? Не болды деп? Қайда жүр? Сол баланы тауып алса ғой. Бала дейсіз, ол жиырмаға кеп қалған шығар. Ой, е, жиырма жаста. Онысын тіпті ойламаппын да. Ал Нұрияның өзі сонда жиырма жаста еді ғой. Ал өз балаларыңыз жоқ па, немене? Жоқ. Ешкімім де жоқ. Басқаның тағдырын қызықтайым. Түсінікті, бірақ жұртты бөтен көрмейім. Ұқтым. Ал әлгі бала жайында ештеңе біле алмадыңыз ба? Тырыстым. Білуге тырысқанмен ешқандай хабар болмады. Е, ендігі менің немерем болар еді. Нұрия қызым секілдеді ғой. Әйтпесе тіптен жалғыз бұн. Әптен жалғыз. Ой, анда сонда маған шай ішуге келіңіз. Ал Мұхтар Әбеновке бола, уайымдамаңыз, менің арым таза. Оны әйелі қуып шықты ғой. Енді оның басы бос. Қайда ғыласа, сонда тінейді. Мұхтар, қайда жүрсің? Өткен түні қайда қондың? Мен Альбина апай досымның саяжайына кеткем. Өтірік соқпай сұраққа жауап бер. Түнде қайда болдың дейім. Альбина апай, кешіріңіз, бірақ сізді Тамара ас үйге шақырып жатыр. Жақсы, қазір барам. Бірақ Мұхтар, сенің ешқандай саяжайда болмағаныңды сезіп тұрмын. Рау, сәл тоқтай тұрш. Сәлем. Бүгін көрістік қой, Мұхтар. Шын айтам, Мұхтар. Сен ұлғи, бізде түнейтіндіктен пәтерде бейқам жүре алмайтын болдым. Рау, сенен дос ретінде өтінерім. Мені пәтерлеріңе енді кіргізбеш. Мас кезімде ешқашан. Кіргізбе. Бұған менің қатысым бар, Мұхтар. Саған есік ашатын мен емес қой. Сен менің көршіме келесің. Саған есікті шалқасынан ашатын сол мен емеспін. Мен кез тек құжаттарын алам. Сосын бірден ауруханаға тартайық. Баланы көреміз. Тек тездет, менің жұмыстарым көп.
Мергерт, саған не болды? Не болып қалды? Ерсен емес. Түсінікті. Кешір, ұмытып кетіппін. Оқ емес. Әйткенмен соңғы уақыттарда сенің ағаң жайында жиі жазады. Мен ылғида ойлайым. Дұрысында болған сол бір оқиға жайында. Мира, егер зер салсақ, қазір сенің басыңнан кешіп жүргенің ағаңның отбасында болған жайтты еске түсіреді. Солай. Еске түсіреді деймісің? Қатты ұқсайды, сұмдық тіпті. Сұмдық. Жалпы сол ағаңның оқиғасы өте жаман аяқталмап беді. Сенде де сондай болып жүрмес пе екен деп ойлаймысың? Баланың шешесінің өлімі туралы айтып тұрмысың? Енді мен тек өзім білетінімді ғана айттым. Сол оқиғаны сен маған ақырына дейін айтқан жоқсың ғой. Әлде өте жаман бірдеңелер болып па еді? Түсінікті. Қыздармен жолығып тұрасың ба? Тек кейде ғана. Шынымды айтсам, мүлдем уақытым жоқ. Сондықтан телефонмен де сирек хабарласатын болдық. Салтанат, сенен сұрайын дегенім. Мұхтар Абенов пен Натали Алматыға кетуге жиналған күн есіңде ме? Әлгі олардың інісі туғанда ше? Есімде. Не боп қалды? Олар кетердің алдында солардың пәтеріне келіп едің ғой. Білесің бе? Болғам. Оны неге сұрадым? Жақсы. Онда ашығын айтайын. Айсылуды ақшаға қатысты телефонмен оятқан кездегі түнгі оқиға, олардың телефондарына Мұхтар да, Натали да жауап қатпағандарынан болған. Ал сонсың әлгі бір оғаш SMS-терде солардың телефондарынан келе бастаған еді. Сөзім дұрыс болмады ма? Саған не болды? Жоқ, ештеңе етпейді. Сенің не жөнді айтып отырғанды түсінбедім. Және аздап жүрегім айнып тұрғанда, аяғым ауыр болғанның әсерінен ғой дейім. Онда ары қарай кеттік. Қалай анықтағанымды айтпайын, бірақ Мұхтардың телефоны деп Алматыға кетер алдында ұрланыпты. Оның телефонын қалта ұрысынан қалай алып жатқанның бейне көрінісі де бар. Солай ма? Сосын? Ал Наталиның телефонының сим-картасы жоғалыпты. Ал оны алып кеткен кім? Сонда телефонды мен ұрлады деп тұрмысың? Наталидің телефонының симкасын ба? Не? Маған неге бұлай қарайсың? От боп жанам, жет алмадым арманға. Мені сүйер, бұл жалғанда жан бар ма? Жабырқаймын, жабырқаймын, оңаша бір. Оңаша бір қалғанда. Бұл сүйкімді қалқам кім болды екен? Сондай бейкіна, қалқатай, көзім өлдіреген кәнде біз. Бұл қанден тіпті сөйлей алатында шығара. Қазір шаң сұрттым, үй жинастырдың деп өтіреген бастайды. Не қолай дейсіз? Шынында да, мен шынында да шаң сұрткем. Қорғалмен бе? Шыбей. Ал пайдалы тағы не істегеніңді білемісің? Сен конкурс дирекциясына барып, бейшара күйге түсіп, мені, Жандос Мырзәліні қайтадан конкурсқа қабылдаңдар деп жалындың ғой, Оны сізге кім айтты? Ешкім айтқан жоқ. Бәрде опамай. Сенде шыбейлермен араласқан бай тәжірибем осындай ойға жетелеп отыр мені. Жандос, кешіре көріңіз. Мен... Шынында да жаманды қойдыған жоқпын. Сізде ештеңе қалмады. Конкурсы, экотелігі тапсырысты, дұрыс қолды. Бәрі менің кесірімнен. Кешіріңіз. Білесің бе? Антикалық философияда мұндай сөз тағдырдың тебуі деп аталады. Шынында тағдыр кейде артымыздан бір ақтеуіп тәубамызға келтіреді. Ал мен үшін ең бастысы ол өз жолымен кете беру, соны түсінемісің?
қымбатты шебейім менің. Настя, ал жарайды. Жақсы, енді мұна ресеп шиінді адам қалпына келтірейік. Әйтпесе, түсінен өтіп бара жатқанда бейнесінен төбі шашым шымырлайды. Ұста, бастаймыз. Айс, сөйлесейікші? Сөйлесетін ештеңе жоқ, Мұхтар. Айстым құрғанда түсіндірейінші енді. Сен бүгін таңертең бәрін көршінің пәтерінде түсіндіргенсің. Бітті. Ай, жетер енді. Мен тіпті онда қалай тап болғанымды да білмейім. Мас боп қалдым сосын қыздар сонда жатқыза салыпты. Көршілер ретінде ғой енді. Жетер. Барқылықтарыңды мастықпен ақтай дегенсің. Бұл айыңда ауырлата түсетінен неге ойламайсың? Жалпы, сенің қайда түнегенің маған бәрібір. Біз айырылысқан есепкеміз, бірге тұрмаймыз. Сондықтан біргеніңді істе. Фарид, мұның бәрін мен неге сұрай бересің? Біреу Мұхтардың телефонын ұрлапты. Біреудің Наталидің телефонының симкасын алып кетіпті. Соның бәрін істеген мен деп ойлаймысың? Жоға. Менің білгім келеді. Маған көмегің керек. Уақытым жоқ. Мына жер қапырық. Қайдағы жоқты айтасың? Менің кетуім керек. Иә, химиялық тазартудан қожайынның заттарын алуым керек еді. Сайтан. Түгіртегін алмаған ба? Немене? Сабреш, қазір. Бәрде табылар. Саған не болды? Қалыңда шарма? Жоқ, бәрі дұрыс. Жүрегім айнеттейм, ол бірден басылмайды ғой. Мұлау ма? Иә, осы. Үш көйлек. Жейделер, Мерерт Байырова. Байырова? Байырова. Сал тұташ сенің қожайының ертілесіп емес пе? Білуімше сенің бастығың Айбек ертілесіп қой. Я тек әйелінің ата тегі Байырова. Байырова. Және сол тегінде қалған. Оны неге сұрадың? Мені тергеуге кіріскен бісің? Сим-карта жөнді сұрадың, енді тіпті менің қожайын әйелімнің ата тегін қазбалайсың. Байырова, қарай көр. Жарайды, сонша жекеңе тегенне. Кешір мен көфешкеніңе рахмет. Аха, мен кетейін. Шынында да телефондар жөнді ештеңе білмейім. Тіпті сол күні Абеновтардың үйінде болдым ба жоқ па, ол да есімде жоқ. Жарайды, кеттім. Сау бол. Қысқасы, Натали, әлгі қызбен тағы қырсыққа ұшырадым. Сөйтіп, Мұстафа, екінші рет. Бұл енді кездейсоқтық емес. Иә. Айданың көмекшісінің диагнозы сондай. Бәрі күйіп қалған деп, денесін ешкімге көрсеткісі келмейді. Өлетін күнін санап жүр. Бұрын тамаша билепті. Ендігісі сахнамен қоштасу тәрізді. Өзімен түнгі клубқа бірге баруды өтінген. Өйткені қазір серігі де жоқ көрінеді. Бәрі түсінікті. Бірақ Раушан ше? Ол бәрін түсінем дейді. Бірақ оның жақтырмағанын көріп жүрмін. Ой, Мұстафа, Мұстафа, Раушан мен арадағы қарым-қатынасыңыз онсызда осал. Онсызда бәрі әуіпірімен құралған нәрсе. Ал сіз түнгі клубқа басқа ермен барасыз. Меніңше ол бәрін түсінетін, ұзаққа шыдайтын. Сосын бұрылып алып, кетіп қалатын адам. Меніңше солай. Демек бәрін бүлдіргенім ғой, Енді не істеуім керек? Түсінсеңші, Мұстафа, Раушан секілді адамға опасыздық жасауға болмайды.
О, бейбіт. Мына келе жатқаныңыз не өзі? Я бұл әлгі Мұстафаның қалындығының фотопортреті ғой. Пәлендей қызығатын түгі де жоқ. Мұстафаның қалындығының фотопортреті? Я, Жандос оның фотопортретін бояумен жазбақ болған. Әр азаптан да, бер азаптан да, ақыры ештеңе де шықпады. Шабыттан алмағаны ғой. Өлі бірдеңе дейді. Солай, өлі деді. Әйтеуір бір кілдейп әні бар. Өлі? Мұстафаның қалындығы өлі деп Жандос айтты ма? Оның шабытын шақыралмады. Сосын осы фотосуретті жақтауға салып, Мұстафаның ұйқы бөлмесіндегі қабырғаға ілу керек дейді. Өміріндегі махаббатын сиқосы. Бізге бәрібір. Мұстафаның қалындығын көрсем қайтет? Көр әрине. Қалағаныңша көре бер. Пәленде ештеңесі жоқ деп айтып тұрым ғой. Мұстафа сияқты жігіттің тәуірлеу қалындық тауып алуына болар еді ғой. Бейбіт, осы қыз Мұстафаның қалындығы екен анық білемісіз? Е, әрине, білем ғой. Я, әлгі бала қайда? Мұстафаның ұлы деп жүргені қайда дейм? Қазір келеді әйелі. Ал сен неге сілейіп қалдың? Ағаң жайында ойлап отырмысың? Ой, менің өмірімде әлде бір сиқырлы құпия нәрсе болып жатқан сияқты. Ол не? Тап сол тағдыр менің басымда да қайталан бас пекен дейм. Алдымен ағама, сосын маған. Өзің ойлаш. Я, өте ұқсайды. Тек ешқандай сиқыры жоқ. Бұл өмір. Кейде сонда оғаш, кейде қорқынышты. Бірақ ұқсастығы айқын көрініп тұр. Баласыз отбасы, арсыз жас қыз, бала. Өзің бауырыңмен сөйлеспегелі көп болып еді? Көп болды. Біз араласпаймыз ғой. Жоқ, қараш. Сол қыз да оны елінен ажырастырмақ болған. Баламен бопсалап. Бірақ тағдыр оны жазалады. Толғақтан қайтыс болды ғой. Білемісің, Меруерт? Егер босанған кезде салтанатта бірдеңеге ұшыраса, тіптен қатып кетер еді. Оны дегенің? Бұлай ойламайды. Мұнда түсінбейтін не бар, а? Егер бәрін қирату керек десем, демек бәрін қирату керек. Бұл жерде ауа қажет. Ал меніңше мұнда бос қуыс керек. Осындай түсті, бірақ басқа реңкпен. Ештеңені қиратудың керегі жоқ. Опырайып қалады. Майысыз шойбалға кел, сонымен басыңнан бір қойсам, есіңді жиіп, кіммен таласып тұрғанды бірден түсінетін боласың. Мархабат. Тек алдымен мен скетч жасайын. Сіз көріңіз. Ал қиратуға қашанда үлгіреміз? Былай. Мен қазір бәрін қиратып, сосын қайтадан жасайым. Қалай істеу керектігін сағанды үйретем. Сенің де саныңа бірдеңе баратын шығар. Бірден және бүгін емес. Көңілдегідей болмаған мен, бірақ бастайсың. Бұлар қазір бәрін қиратып бүлдіреді. Жібер! Тоқта, ештеңенде бүлдірмейді. Есесіне шынайы дизайн болады. Тіпті шынары жөндеу деп біл. Ешқандай жөндеудің қажеті жоқ. Сабыр ет. Жөндеу деген ажал емес қой. Одан әлі ешкім өлген жоқ. Ой, болды. Әлгі салтанат тезірек босанып, көзін құртса екен. Бір жылдан кейін сол салтанатты мүлдем ұмытатыныңа шүбәм жоқ. Ең бастысы соның баласын алу. Бітті. Бала қайда енді? Соның үргеті келмей жатыр. Кешіріңіздер, қабат кезекшісі досым Құрманыппен кездесуге рұқсат етпейді. Рұқсат етпеген қалай? Мен Айбек Кертлесовтің зайыбымын. Күйеуім екеуміз ол балаға ылғи келіп тұрамыз. Енді не болып қалды? Досым Құрмановтың әке-шешесі жазбаша өкім қалдырған. Және баланы жолықтыруға болмайтын адамдардың тізімін. Сіз және күйеуіңіз өкінішке орай сол тізімдесіздер. Не дейсіз? Күйеуім және мен Ертілесовтар ме? Бір дегені шатастырып тұрған жоқсыз ба?
Тағы да кешірім өтінем. Бірақ бұл өкінішке қарай талқылауға жатпайды. Мен тек өзім білгендігін айтам. Күтпей қойыңыздар, досым шықпайды. Мен кетейін, ғафу өтінем. Я кіріңіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Төрлетіңіз, құлағым сізде. Рахмет, көп уақытыңызды алмаспын. Менің аты жөнім Фарид Байыров. Кім? Байыров? Я, мен апайым Меруерт Байырованы іздеп жүрдім. Сіздің зайыбыңыздың ата тегі Байырова екенін кездейсоқ таныстарынан естіп қалып едім. Сосын осы рас па, соны... Білейін деп, сізге келгенім ғой. Немесе жай аттас беген ол кісінің Тілек Байыров деген ағасы жоқ ба? Сонда сен Тілек Байыровтың ұлысың ба? Иә, Тілек Байыров менің әкем. Тілек. Менің зайыбым Меруерттің ағасы. Сірә олардың көптен бері араласпайтынды білетін шығарсыз. Өте күрделі отбасылық оқиға ғой. Я, сондай бірдеңелерді естігем, бірақ бәрі-бір қуаныштымын. Демек, туған апайымды тапқаным ғой. Туу, Бауыржан, осы телефонға байланысты оқиғаның бір кезде сыртқа шығарын біліп едім. Неге айғалайсың, дұрыс сабайшы? Мені сүйем дейсің. Өзіңмен бірге жүр деп шақырасың. Бірақ сен мен қайда бармайым, ылғида қырсық келтіресің. Сабыр етші, не екенін айтсаңшы? Қысқасы, Айсұлымен бірге істейтін Фарид келіп, менен сұрастыра бастады. Бірдеңені тексеріп жүрген көрінеді. Ол Наталидің телефонының сим-картасын кім алды, Мұхтардың телефонын кім ұрлады, соны білгісі келіпті. Және телефонды кім ұрлағаны жазылып қалған бейне көрінісі де бар дейді. Сайтан, шын айтамысың? Остан ұсталып қалсаң, бауыр, сені арашаламаймын. Сен мені бопсалады, әлгі сим-картаны ұрлауға мәжбүрледі деймін. О, құдайым, неткен сақ едің, бауыр. Ал мен саған сеніп жүрсем. Жарайды, саған көңілімнің шын екеніне сенгін келмейді ғой. Ал егер саған бәрін айтып берсемші, әлгі телефондар туралды, сонда сенемісің? Маған қандай керек екеніңді білсең. Жақсы, онда айтсаңшы. А, бұл тағы да сен бе? Тағы да осы пәтерді төңірік деп бе? Айс, телефонның қуат бергішін ұмытып кетіппін. Ештен ойламаш енді. Айс. Мен ештеңе де ойламайым. Нем бар сенде? Я, қуат бергішін ұмытып кетіппін. Шын айтып тұрмын. Айтпақшы, жаңа көршің кім өзі? Жұрттың бәрі соны айтады, ал мен бір ретте көрмеппін. Сондағы жаңа көрші сен бісің? Ал керек болса. Енді бәрі де түсінікті. Е, енді мен осында тұрам. Саған бірден ұнамай тұрмай, Сұлу. 47-ші серияның соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған Хабар агенттігі. Жүрсең де сен қайда, ойда жүрсің. Сағындым ғой сен.